Сәке, ассалаумағалейкум, қалай, амансыз ба, Сәке? Денсаулығыңыз қалай? Өздерің аман таусың ба? Сәке, осы интернетті көріп жатсыз ба? Не болып жатыр? Жаман шулап жатыр ғой. Не дейді? Балдар тартып алады деп жатыр ғой кәдімгідей. Вообще, сол заң шығайын деп жатыр ма, не, шынымен? Е, шынымен, кәдімгідей. Естір, дұрыс па? А? Баланы тартып алады деген заң шығарған, жаңа Қазақстаннан шетелге кетіп қалған балдар кері тартып алып дейтін заң шығармай ма? Қазақтың заңы көбейтеді ғой әйтеуір. Енді жаман шулап жатыр сондай енді. Мыналар қарсы шығу болмайды, мынау естіп жүрмейді мыналар. Еще мынандай заң қабылдауы мүмкін ғой. Иә. Тура жаңағыдай, мысалы, әйеліңіз, мысалы, сізге шуба алып бер, телефон алып бер десе, алып бермесеңіз, Иә. жаңағыдай номерге звондайды, тура баланікіндей ғой. Сіз алып бермесеңіз, анау әйеліңіз тартып алады екен келіп. Әйел тартып алады дей ма? Иә. Е, мен не істеймін енді, әйел тартып алса, енді тартып алу ғой енді. Заң бәрімізге бірдей ғой енді, көнесің ғой енді, амал жоқ енді. Алса, алып кетеді өзі ғой енді, звондап жібергенде отырмаймын мен үндемей үйде. Бірақ жаңа бірінші заңдары қате, ана баланы тартып алу керек деген. Ал екінші заң туралы ше? Е, мен не істеймін енді, заңға бағынасың ғой енді, басқа енді әйел тартып кетсе, өзі отырмаймын мен. Екінші заңға шығайын жатыр. Білмеймін. Кетші, сен өтірік шығарып. Жақсы, сәке, Біріншісі қате. Айта.